сонымен бір жыл бойы халық талқысында болған Атым электр станциясы құрылысы бойынша референдум да аяқталды бұл референдум 2024 жылдың ғана емес қазақстан тарихында ерекшеленіп қалатыны даусыз Өткені, алтыншы қазанда 7 миллион сүйгі жүз мыңнан қазақстандық ел келешегін айқындайтын іс шарада дауыс беруге қатысты еуразиялық интеграция институты экзетполдың алдын ала нәтижелерін жариялады оның нәтижелеріне сәйкес сіз қазақстанда атом алуға келісесіз бе деген сұраққа респонденттердің 71 де сегіз пайызы иә yeah, келісемін деп жауап берсе 28-де екі пайызы жоқ келіспеймін жауабын таңдаған